Өзге де ақпараттар. Аймағымызда заңсыз көші-қонды болдырмау және шетелдіктердің көші-қон заңнамасын бұзу фактілерін анықтау мақсатында заңсыз келуші 2024 іс-шарасы өтті. Профилактикалық рейд барысында бір аптаның ішінде 614 құқық бұзушылық анықталды. Оның ішінде 434 іс шетел азаматтарына қатысты болып отыр. Іс-шара нәтижесінде 5 азамат республика аумағынан аластатылса, шетелдіктерге заңсыз жұмыс берген 181 қазақстандыққа әкімшілік шара көрілді. Сондықтан мамандар қала тұрғындарын көші-қон заңнамасын бұзбауға шақыра отырып, шетелдік жұмыс күшін заңсыз пайдаланбауды және оларды тұрғын үймен қамтамасыз етпеу керектігін ескертеді. Құрметті қала облыс тұрғындары, шетелден келген азаматтарды заң талаптарына сәйкес құжаттарын реттеп, мына халыққа қызмет көрсету арқылы, яғни соны деп айтамыз ғой, соны арқылы құжаттарын реттеп, заңды жұмыс істеткендеріңіз абзал. Ал егер заң талаптарына сәйкес жұмыс істетпеген жағдайда, өздеріңізге де белгілі, мына Қазақстан әкімшілік құқық бұзушылық туралы кодексінің 518 бап, 519 баптарымен шара көрілетіндігін ескертеміз.